Аңыл айтым мезгіл дәл осы қазан қараша айларында басталады. Себебі бұл мезетті аң құстың тойынып жетілетін кезі. Армағайын эфирде ол жаққа бара. Біз бұған дейін қолымызға қармақ алып, балық аулаудың қызығымен бөліскен болсақ, енді қазақтың ертеден келе жатқан аңшылық өнерінің қиындығымен қызығымен барынша өздеріңізге айтып көрсетіп жеткізуге тырысамыз. Бірақ мына нәрсені қаперіңізден шығармау керек. Мылтық ұстағанның барлығы аңшы емес. Тәжірибеңіз болмаса, өз бетіңізше ұмтылуға асықпаңыз. Себебі бұл өте қауіпті. Алдымен білікті аңшыға еріп, тәжірибе жинақтау керек. Негізі мен де аңшы емеспін. Тіпті аң аулауға, қару ұстауға рұқсат қағазым да жоқ. Рұқсат алмас бұрын алдымен тәжірибе жинақтауды жөн көрдім. Біз бүгін көз алдындағы олжасын жібермейтін Медетхан ағамызбен бірге аңға шықпақпыз. Мәке, бізді бүгін қай жерге алып келдіңіз? Біз қайда келдік қазір? Біз біріншіден Қаратал ауданының Қаратал аң шаруашылығына келіп отырмыз. Аң шаруашылығының директорына кіреміз міне. Яғни аңшылыққа деген жолдама аламыз. Жолдамасын бәрін осы міне директорынан аламыз. Осы жердің келгеніміз осы жер сол кісіге келіп отырмыз. Бірінші бастамасы иә. Заңды түрде бәрін рәсімдеп одан кейін аңға шықтық. Ал енді бүгін қоңыр аңға ма жоқ құсқа ма? Құсқа. Қазір қағаз құсқа аламыз лицензияны. Құрғауылға ғана аламыз. Қазір өзі құрғаулататын уақыт қой өзі. Ақыртасы берілген. Бәке, енді мен өзім енді аңшы емеспін, бірақ барынша бүгін жаныңызда себеп болып жүруге тырысам. Жалпы өзім аңшыға ұқсап тұрмын ба? Тұрмын. Барынша тырысып бақтым мен аңшыға ұқсап. Жоқ, әрине ұқсаппыз. Таза аңшыға ұқсап тұрсыз ғой. Аңшының киімі. Аха. Не керек? Осылай болу керек қой аңшы. Бастамасы осылай. Бастамасы осылай болады. Бәрі жақсы болады. Олай болса кіріп, рұқсатыңызды алайық. Алып атып келе тұр. Иә, алып іске не дейік, кірісейік. Здравствуйте. Здравствуйте. Как у вас дела? Чё? Охотники? Да. Охотники. Молодцы. Вам пришли путевку брать. Все, документы есть? Есть, все, закон. Охотничий билет. Все, все есть. Вот, пожалуйста. Так. Все. Все. Путевка суточная у нас стоит 4000. Ага. Трехдневная 4500. Сейчас охота на фазана открыта, на зайца открыта. Так что, да, что желаете? Суточная. Суточная, да. Путевка. Хорошо. Сколько? На 5 фазана, на 2 зайца. Фазан 350 тенге, одна голова стоит, заяц 300 тенге, одна голова стоит. Все хорошо. Все? Все, сейчас тогда выпишем путевку. Все, а вообще, кроме зайца и фазана есть разрешение? Да, на копытную, но при наличии лицензии. А на копытную дичь в присутствии егеря. Без егеря охота на копытную дичь запрещена. На зайца, на фазана, пожалуйста. Ну, подальше от кордона чуть-чуть. Здесь как бы зона покоя, чтобы не шуметь. Фактора такого не было, беспокойства для животных. Здесь подкармливаем. Фазана подкармливаем, зайца подкармливаем. А территория, объем территории какой у вас? 41 тысяча гектар охотничье хозяйство Каратал. Вообще охотники часто приезжают? Да. Ну как часто? В основном одни и те же охотники едут, все законопослушные, уже все знают, как ехать, куда ехать, где можно охотиться, где нельзя охотиться. Ну, сейчас путевку выпишу, я вам подскажу, где лучше поехать, куда лучше поехать, как лучше это все организовать. Все, хорошо. Так, вот путевка. Вот число сегодня, количество, вот фазаны, вот зайцы. Вот, все указано. Здесь я для вашей информации специально приклеено сроки охоты на всю дичь. Вот, все хорошо. Как? Удобно еще. Да. Это для удобства охотников, чтобы не забывали. Ну. Вообще все. Хорошо, так же надо делать вообще. Вот да. Такое удобство. Так что. Все. Видите? Спасибо. Так. Ну. Здесь где-то с километра полтора отсюда максимально. Ага. Шиповники, заросли хорошие, там фазана. Хорошее количество водится.
И чуть дальше здесь, в саксоульниках, там уже заяц есть. Құрметті көрермен, тағы да айта кетейік, мұлтықсағанның барлығы аңшы емес, міндетті түрде мұндайда тәжірибе қажет және аң аулауға, қарыстауға рұқсат етілген құжаттарыңыз болды. Егер де болмаған жағдайда заң аясында жауапкершілікке тартыласыз. Нақты түсінікті болу үшін мына ақпараттарға көз жүгіртіңіз. Тегіс оқпанды қару алу үшін көптеген құжаттарды жинауыңызға тура келеді. Бірінші кезекте наркодиспансер мен психдиспансер және көз дәрігері мен жергілікті полиция инспекторынан рұқсат қағаз талап етіледі. Егер еройықты мылтық алғыңыз келсе, тегіс оқпанды құрау ұстау өтілімі 3 жылдан кем болмауы шарт. Қаруды үйге сақтап жүрген жылдарыңыз саналмайды. Мүшелік билеті бар аңшы болуы керек. Сондай-ақ арнайы дабыл қағыш бар темір жәшіктің болуы да міндеттеледі. Қаперіңізде болсын. Заңды білмеу жауапкершіліктен босатпайды. Әкейінді аңшы етіңіз тоғайдың арасына кіріп кеттім, мен бірдеңе сұрайыншы, осы бұл аңшылықта басты ол бір қағида ол қауіпсіздік, нақты осы бір көрермендерге де түсінікті болу үшін қауіпсіздік шарасын айта кетіңізші. Ол қауіпсіздік шарасы обязательно сақталу керек, ол міндетті түрде. Қазір жұмыс жасап жатыр бірдей. Мысалға мен қазір жалғыз жүрмін, мұнда жалғыз келмейсің аңға шыққанда, 2-3 адам келесің. Ит іздеп жатыр, мына қалыңның ар жағында 1-2 адам тұратын жағдай болады. Мал болып қалуы мүмкін. Сол кезде мына шеңгелден мысалы қырғауыл шыққанда ата салмау керек оны. Оны әбден көтеріп барып ату керек. Яғни мылтықты жоғары, жоғары. Жоғары. Сол төмен атылмау керек. Ол обязательно сақталу керек ол. Ол әр аңшының мойнында болу керек ол қабілет. Осы мылтықпен адам келатқанда, ал бір адамның артынан жүрмеуі керек ол. Ол обязательно солай болу керек, сақтық солай болады ол. Мына оқты ашып, былай оқты алып салған кезде, адам жоқ жаққа қарай жауып әдеттену керек. О бастан аңшылыққа үйренген азаматтар. Әсіресе мына мылтықтың шөппесі, ол салғанда сақтық шөппесін тартып қою керек. Да, мұның сақтық шөппесі артта жабық тұрады. Кейбір адамдар әртүрлі жүреді, кейбір адамдар ашып қойып жүреді. Менің өз ойымша ол дұрыс емес деп ойлаймын. Аяғасы жабық кетеді. Резк шықса мысалы, сол кезде жауып ол адам үлгермейді ол. Бұл мынандай ашық шабындықтарда солай болады. А так мына шөппе жабылып тұру керек. Сосын құс шыққанда оны ашсасыз да ата бересіз, оны үлгересіз әрдайым. Кейбіреу болады мысалға жаңадан бастағандар, адамға қаратып оқтайды, ол болмайды ол. Өте қауіпті зат ол. Аяға сатылып кеткен бұл темір ғой енді, иә. Ол қауіпті зат ол. Аяға атылып кетуі де мүмкін. Жоқ, ана мылтық кейде бұзылуы да мүмкін. Сол кезде жаңағы ашып жабылғанда атылып кетеді. Сол үшін адам жаңағы әуестенсе, жоқ жаққа қаратып. Бұл өте жақсы зат негізі. Дұрыс айтасыз, бұл басты керемет зат. Сол. А жалпы енді бір мысал, қазір ит тойдың арасында кіріп кетті, біз артынан ақырын қуып келатырмыз иттіңізбен, иә. Мылтықты ұстағанда да бір өзің бір жоқ. Ұстағанда да, иә, әрине жоғары ұстап жүресіз. Жоғары ұстайсыз, адам жүрген алдыңызда жан-жағыңызда адам болса, ұқыпты боласыз. Ана бір аң бірдеңке қашса, елеңдеп ол болмайды ол тұра кеп. Бірінші қауіп адамдікі. Жан жағыңды қарап отыруың керек. Анда тұрған адамды да біліп отырасың. Ол уже мына иттер іздеп жатқанда өзі үрейтін иттер болады, а мен иттерім өзі белгі береді. Құс тапса бүлі үрейді, әр аңға әртүрлі үрейді. Мен қалыңға кірмей біліп отырамын уже иттерімді. Ол мысалға қабанға жүріп жатыр ма, елікке үріп жатыр ма, бәрін біліп отырамын. Мен байқап тұрмын, өзіңізде біраз тәжірибе бар сияқты. Қанша уақыт болды осы аңшылыққа әуестеніп келе жатқаныңызға? Аңшылыққа әуестенген 18 жыл болды. Яғни бала кезден дейсіз. Мен бала кезден үйреніп, заңды түрде аң жасап келе жатқаным аңшылыққа. Заңды түрде қағазым бәрі заңды. Аңшылықта да төзімділік керек қой.
Bu sözümdülük öte kajet canar. Alan kasar da bolma uğruk bir jağından. Can jahtı tırsta, abay bu. Sözümle vaytın o. Bunda jürgende de kilometre. Öte köp şahırım kilometre jürpistaysın. Şamalapka bugün kaç şahırım jürümüz mümkün? Şamamın indi gaz jok digende 15 kilometre jok digende jürpistaysın. Mert sağan, sonda şahırım jürümüz mümkün be, jayıv? Jayıv jürelasın, gaz jürümüz. Olay olsun, men kazımla, sağatma. Белгі қойып алшы, кешке қарай көреміз қанша жүргенін. Иә, иә. Қазір міне нөлге қойдым. Кешке шамалап көреміз қанша шақырым болғанын. Жо, бұл енді бағана қойып қойған уже түскен кезде сотты мен. А, болды. Мына бағана айтқан сөз мен дәлел көз алдымдағы олжасын жібермейтін. Мен айтқан аңшы міне. Алғашқы олжа. Әтеш қойдым е? Ол әтеші міне қырғауылдың. Мен бастамас жаман емес. Қазір мына уақытта қырғауылда өте семіз болады. Нағыз аңшылыққа шығатын кез деп тұрсыз. Иә, нағыз жоқ. Аңшылық қансонар деген осы болатын. Ол әтеші семіз қазір. Қораздың болсын, қайсысы болсын. Қай жақтан байқап көрдіңіз? Мен үлгермей қалдым сіз бірден. Жоқ, мына жерден ит шұрып отыр ғой. Осы біреу ұшты, соны атып алдық. Мұны пока олжа бар. Ізде, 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 молодец. Молодец, ізде, ізде. Ай, молодец. Майда із тауып қалың шеңгелдің арасына кіріп кетті. Қауырын асып ап міне. Мәкеңде тұр, дайын. Қазір шығарып қалу мүмкін. Көрейік бақылап. Бізге түскен сияқты ғой деймін, е? Қоянда болу мүмкін ғой мына қалың арасында е. Әй жарайсың, майда. Зі, зі. Зі, зі. Зі, зі, зі. Әй жарайсың, кіріп кетті, қалың қарып кетті. Алыс болды ма? Ұзақ болды ма? Жоқ, анау. Қалың болса. А, ит оған үйренбеген алып келмейміз сізге? Жаңағында мысалы, жаңағыда қатты қалың бар ғой мысалы. Иә, иә. Мен ондайды атпаймын, жібере салам, бекер оғыл болады. Құлаған мен ананың ішінен ала алмайсың. Ит қолға әкеп бермейді мысалға. Ондайды мен атпаймын, ол бекер обалды оқып қалады. Қалыңның үстімен кетіп бара жатқан керек жоқ ол жер. Ана жер мысалы адам кіре алмайтын жер. Ит әкемейді, оны ала алмаймыз, сосын қатпай тұрған. Ашық-ашық жерге қарай шықса атып аламыз ғой. Ақыт басталды ғой енді әдейі. Найда, бер кел. Қабанның ізі жатқан сияқты. Мына қабандарымыз, қабан шошқаның іздері ғой мен. Біреу, міне, екішеу. Біреу, міне. Мына жаңа іздер ғой, түнде жүрген болу керек мұнда. Ескі ма жоқ? Кешегі ме екен? Біреу, екі, үш, төрт қабан жоқ. Қабан жоқ. Бүгін өзі ауа райы құбылмалы болып тұр. Бірде күн ала бұлттанып, бірде шуағын шашып тұр. Даланың температурасы 0-ден төмен 19 градусты көрсетіп тұр. Қара суық, ызғары бар. Басысы жел жоқ. Жел болғанда осы уақытта берекеміз қашар еді. Әзірге бәрі жақсы. Келе жатырмыз аңшының артынан еріп.
Родоохранная полиция, капитан полиции Тохтаров. Здравствуйте. Здравствуйте. Мое служебное удостоверение. Капитан полиции Тохтаров. Завидевич-то. Пожалуйста, вы находитесь в охотхозяйстве Каратал, производите охоту с охотничьим оружием своим, предоставьте документы на оружие. У нас по закону. Разрешение, все. Вот путевка у нас. Пожалуйста. Оружие, пожалуйста. К осмотру можно? Пожалуйста. Переломайте. Вы кто у нас будете? Я не охотник, даже оружия нету с собой. Я просто практикуюсь, учусь. Хочу, как вы говорится, прохожу курс молодого бойца. Ну, хотите стать охотником? Вступить да, в ряды охотников? Да, ну, сначала надо опыт набрать. Все правильно. Изучать надо. Все правильно. Первым делом, ну, знаете, наверное, самое главное в охоте – это техника безопасности. Счастливого пути. Благодарю за совет. Ага. Спасибо большое еще раз. Давайте. Шенгелдің арасына бір қорғау алып қонды. Қатты сөйлеуге болмайды, үркітіп алуымыз мүмкін. Майда болса қазір кіріп кетті арасына. Шырған сәтте міне аңшымыз дайын тұр. Қорғауды көрдің бе? Шыбатыр көтерілмейді совсем, уже атып алмайды. Анда малшыл жүр мысалға. Вообще болмайды аяққа қарай атуға. Үш жаққа қалып кете берсін. Айда міне бірақ ақырын қуып келатыр екен ғой зіменде. Бүгін бәрімізде бізде былай жүріп келатыр ғой өзі. Орғашысы болды ғой не әті үшінш. Бұлда осы болады аңшылық деген. Кейде жүресің, кейде үстіне түссең. Әйбет, олжаны бір орнынан Әйбетлі ғатасың. Негізі осы мен қызық болғыр. Жаяу көп жүресің мынандай таза ауада. Қана пайда болды дейсіз ба? Мынандай қазына соткалар жақсы болды ғой. Шага метр, километр деген қосасын соткаға. Не? Аңшылыққа түскен кезде. Сосын кешкісін жүріп қарағанда 20-25 километр жүріп қоясың. Екі аяқ қалып қалатын шығар кешкіге. Қалуын талап қой. Адам өзі үйреніп алады ондай қарда. Шықпай-шықпай-шыққан адамдар енді кішкене сіздікін айтқандай шаршап екі аяқ қалады. Енді әзірге шыдауға болады, ондай бір қатты шаршағанымыз жоқ. Бірақ ертесін көрдіңіз ғой, аяз болды, аздап сықырлап тұрды. Бірақ қазір сол жүрген дүкме терлей бастады ғой. Таяу жүріп келіп жаңағындай тоқтап тұрып қалсаң біраз мұздап жаурайсыз енді әбізетіні ғой. Салтан. Аңшылық деген таза серуен, таза ауада демалыс бұл былай айтқанда. Тағы бір екеуінің атамызда путевкамызды жабамыз. Сонымен аңшылықтың несін жасаймыз. Айтады ғой енді ма? Ер азығы мен бөрі азығы жолда деп. Иә. Орысша. Әзірге бір олжамыз бар. Жоқ. Бұл енді аңшылыққа келгеннің себебі сода болып тұр ғой. Байыз қазауада серуенді нақтан олжамызды қазір бұйыртса отырып дайындаймыз нұреке әлі. Яғни? Бамызды жер, тастарды керемізді жаямыз. Мандай ауарайда. Мандай қазауада деген қорпанымызды да жасаймыз, қуырдағымызды да жасаймыз. Сол үшін ғой бағана күтеп қалған дәте. Қай, қоянға алған, екі қоян. Қоян әзірге кезіп кетті бізге, е? Кетпеді шығады ғой қоян. Қоян құрдар жасайды. Жиі шығып тұрасыз ғой осы аңшылыққа? Жиі. Соңғы рет қашан келдіңіз? Қашан шықтыңыз? Соңғы рет осыдан бір 3-4 күн бұрын шықтым. Екі үш охотник аңшы жігіттер шығып осылай тазалады.
Kazım bize matlamız. Kol bosa bosa bu dalaya tatpırım diyorsun bu. Kol bosa bosa buldum. Tek almıştık. Тоғайдың арасымен келе жатып, Қаратал өзенінің жағалауынан бірақ шықтық. Міне өздеріңіз байқағандарыңыздай, аздап мұз қата бастапты. Қаңтар айларында мұз қалыңдай түсет, сол уақытта бұл өзенде балықшылардың қарасы көбейді. Бізде міндеттерді бұйырса келеріміз ол кезде балық аулауға. Бұл аймақтан елік, жабайы шошқа, қоян, қырғауылды көптеп кездестіруге болады. Нағыз аңшылардың мекені дерсің. Жағалауында көбіне сексеуіл, жыңғыл, әлемнің екі жерінде ғана кездесетін тораңғы ағаштары да осында бар. Қырғауылда өзен көлдердің жағалауындағы ағаштың түптерінде мекендейді. Деректерге сүйенетін болсақ, әлем бойынша қырғауылдың 40-қа жуық тұқымы тіркелген. Олардың бір-бірінен алып баратқан еш айырмашылығы жоқ. Бізде көбіне жынысына қарай аталықтары қызыл түс, аналықтары сұр түсті болып келеді. Үлкендері 80-90 сантиметрге дейін жетеді. Мына ең далада адасып кету оңай екен. Сондықтан аңшының атынан қалмай ілесіп отыру керек. Қазір білмеймін қалай табатын енді. Қай жаққа қарай бағыталарымды білмей тұрмын. Айқайласам еститін емес менің даусымда. Медетхан аға! Ержан! Таспагерімді еститін емес. Қабая. Қазір енді мылтықтың даусы шықса екен деп үміттеніп тұрмын. Мылтықтың дауысы дегенмен қатты шығады ғой. Бірнеше шақырымға жетеді. Сол жаққа қарай бағыт алатын. Кеште батып баратыр. Қабая. Күчөктүмүзга сай келди бәрі. Бәрі нормальный. Ойдағыдай. Сал көп жүріп қалдық. Кеше де батат қазір. Қазір сіз жетем ақырғанша жүргеніміз бе? Қараңыз. 12 шақырым жүрдік. 12 шақырым менде де тұр әлі. О, міне, Жәкең де қылғалы жұлық қосты. Бұл екіншісін жұлып отырсыз ба? Бәрекелге көп рахмет. Бұл жұлудың өзінде жұмыс па қазір негізі? Сен бір баталда бар қауырсын бәрін алып болғанша. Кеш батып бара тұр ғой. Қой мынаны шешінейік те онда тағам әзірлеп жібердейік онда. Не жасаймыз мәке? Кондер десең кондер, қуырдақ десеңдер қуырдақ. Сопа дұрыс қой. Сонша көп жүрдік. Өн өздерің айтасыңдар, не десеңдер соны жасаймыз ғой. Біз ақ аңшылар любой тағамды жасаймыз ғой негізі. Жақсы болды, мен де сізге көмектесіп жіберейін. Айтыңыз не істеу керек. Көмек болды мына жерде. Бүткіл жұмысты Жәкең жасап кетті ғой. Негізі анда бұл обязательно осы жерден дәмін тартып кету керек қой негізі. Таза ауада. Оның да негізгі несі соғын сәйбет таза ауада. Аңшылықтың бір заңы дейсіз ғой бұл. Бұл таза ауада. Аулаған олжаңыздан бір дәмді тағам әзірледі. Иә. Тағам береді. Thank you.
Ana sorpanın iyisi kerimedi. Mäke, çigitke jet öneri az degende, siz sürmelgen gana emes, kerimet aspaşı ekensiz. Dem dup mu sorpanız? Bu sorpan işken de, işpegen de arma. Bu аңшылықтың бір жақсы қасиеті жаңа бағанан бері өзің көріп жатсың, жүріп жатырмыз. Бұл мақсаты қырып салу емес негізі. Керектіңді атып, мәселе осылай ғой, мен таза ауада сорпаңды ішіп, міне кеш батты. Бұның өзі де былай қарасаң бір естелік қой бұл өмірде. Кейінгі балаларға, немерелерге де қалатын естелік мысалға. Бұл негізі жақсы табиғатта осылай дем алып осындай неге таза ауа, денсаулыққа да жақсы негізі. Аңшылық деген осылай болады негізі. Аңды даулайсың осылай. Бой серіктесіз иә. Бой серіктеп демалып осылай таза ауада. Бұл негізі мына көп адамдарға бұны армандайды, мына жұмыста отырған адамдар, әсіресе қызметтегі адамдар. Рас айтасыз, қаланың күнделікті күйбен тіршілігінен мезі болған адамдар осындай табиғаттың таза ауасында демалып. Сол демалыстарда ғана бұйыртса өзің даңшы боласың. Рахмет. Бастамасы осылай басталады негізі. Бағанан бері үйреттім, көрдің қалай бәрін. Ол о баста қалай әдеттенесің, солай кетесің. Басынан үйренбесең, ол үйрену қиын болады негізі. Осы бірінші алған осы бағанағы айтылған сөздердің бәріне кетпей орындасаң, аңшы болуға 100% аңшы бола аласың. Арасында да сізге көп көп рахмет. Өзіңіздің арқаңызда бүгін бір ой сергітіп жақсы бір демалып қалдық. Өзіңіз айтпақшы, аң аулаудың қыр-сырымен таныс болдық. Болашақта міндетті түрде айтқан жаңағы қағидаларыңызды ескереміз. Құрметті көрермен, біздің бүгінгі аңшылығымыз осындай болды. Қазір енді кешкі асымызды ішіп жолға шығайық. Иә, жолға шығайық. Олай болса сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше сау саламатты болыңыз.